функцияның анықталу облысы 7-тара Устюмова кітабы. Функцияның анықталу облысын анықтаған кезде біз мынандай бір шектеулерге мән беруіміз керек. Бірінші, бөлшектің бөлімі нөлге тең болмауы керек. Екінші, түбір астындағы теріс сан болмауы керек. Үшінші, синус, косинус минус 1 мен 1-дің аралығында анықталатынын есте сақтауымыз керек. Және логарифмдер b үлкен 0-ден. Осы қасиеттерді ескере отырып шығарамыз. Бірінші есеп. Y-тен 7-нің дәрежесі түбір асты x бөлінген x минус 3. Бұл жерде екі шектеу тұр, яғни түбір астында x тұр, яғни x 0-ден үлкен болу керек. Екінші, бөлшектің бөлімі 0-ге тең болмау керек. Сәйкесінше x тең емес 3-ге. X тең емес 3-ге. Сонда санды ойысты белгілейтін болсақ, 0-дің 10 жағы және 3 деген аралықты ойып алып тастаймыз. Сонда бұның жауабы болады 0-ден 3-ге шейін, 3-тен плюс x-ге шейін. Екінші есепті қарайтын болсақ, y-тен түбір астындағы синус x. Яғни қарайтын болсақ, синус x бізде бөлшектің бөлімінде, бөлшек түбірдің астында болғандықтан синус x үлкен 0-ден. Яғни бұл бізде бірлік шеңберге келеді. Бірлік шеңбер саламыз. Синус қай уақытта 0-ге тең? 0-ден пиға дейінгі аралықта, жоғары жағы болады. Сонда жауап болады 2 пикадан пи плюс 2 пиға дейінгі аралық. Үшіншісі, тангенс x үлкен 0-ден түбір астында болғандықтан. Енді бұл аралықты қарайтын болсақ, тангенсте біз жарты шеңбер саламыз. Ол пи бөлінген 2, минус пи бөлінген 2-ден пи бөлінген 2-ге дейінгі аралықта анықталады тангенс. Енді біз қай уақытта ол 0-ге тең? Синус x бөлінген косинус x-ге екенін білеміз тангенстің. Сондықтан синус x қай уақытта 0 болса, тангенсте сол аралықта 0. Яғни ол мына жерде 0 болады. Сонда біздің аралығымыз болады пикадан пи бөлінген 2 плюс пикаға дейінгі аралықта анықталу облысы. Келесі логарифм котангенс x дейді. Яғни котангенс x үлкен 0-ден болу керек. Сол сияқты тангенстегідей бұл жерде де жарты шеңбермен салынады суреті. Котангенс сөзі бізде 0-ден пи плюс пикаға дейінгі аралықта анықталған. Енді қараймыз, котангенстен ол косинус бөлінген синус. Яғни косинус қай кезде 0 болса, котангенсте сол кезде 0. Косинус бізде пи бөлінген 2 аралықта 0 болады. Котангенсте сол кезде 0 болады. Сонда бізде болады пикадан пи бөлінген 2 плюс пикаға дейінгі аралықта. Бесінші есеп. Арксинус x минус 3. Анықталу облысы минус 1 мен 1-дің аралығы дегенбіз. Енді ары қарай мына жерде минус 3-тен құтылу керек. Яғни екі жағына бірдей, барлық жағына бірдей 3-ті қосамыз. Ортасында x қалады. Екі жағына 3-ті қосып жүрсек, мынау минус 3-іміз кетіп қалады. Минус 1 плюс 3 2 болады. 1 плюс 3 болады 4. Сонда ол 2 мен 4-дің аралығында анықталған болады. Келесі мына жерде де сол сияқты 2x плюс 1, ол минус 1 мен 1-дің аралығында анықталған. Енді біз алдымен 1-ден құтыламыз. Яғни барлық жағынан 1-ді алып тастаймыз. Сонда мына жерде минус 1 минус 1 ол минус 2 болады. Мына жақта 1 минус 1 ол 0 болады. Ары қарай барлығында 1-де 2-ге бөліп жүреміз. Сонда 0, мына жақта минус 1 болады. Мына жерде қарайтын болсақ, түбір астындағы модуль x минус 2. Яғни түбір асты 0-ден үлкен болады. Ары қарай мына модульдік теңсіздікті шешеміз. Яғни модуль x үлкен 2-ден. Ары қарай x үлкен 2-ден және минус x үлкен 2-ден дейтін болсақ, x кіші минус 2-ден болады. Сонда болады минус x-діктен минус 2-ге дейін және 2-ден плюс x-дікке дейінгі аралықта анықталған болады. Келесі 9-шы есеп, 8-шы есепке қарайтын болсақ, бұл жерде 1 минус x үлкен 0-ден. Логарифмдік функцияның қасиеті бойынша енді осы теңсіздікті шешетін болсақ, бірінші 1 минус x үлкен 0-ден. Осы жерден x минус x үлкен минус 1-ден, x кіші 1-ден болады біріншісі. Енді екіншісі шешетін болсақ, теріс таңбамен аламыз.
таңба ауысады. Минус x кіші минус 1-ден, яғни x үлкен 1-ден. Бұл жерде де сол сияқты. Минус x-тен 1-ге дейін, 1-ден плюс x-ге дейінгі аралық болады. Енді 9-шы есепке қарайтын болсақ, 2 шектеу бар. Бірінші бөлшектің бөлімінде түбір, және ол 0-ге тең емес болу керек. Яғни біз 2 плюс x минус x квадрат үлкен 0-ден дегенді ғана қылаймыз, теңді алмаймыз, тек қана үлкен 0-ден. Және логарифмнің қасиеті бойынша 2x минус 1 үлкен 1-ден. Енді осы есепті шығаратын болсақ, былайынан орнымен жазылсақ, минус x квадрат плюс x плюс 2 үлкен 0-ден. Сосын барлығын мен минус 1-ге көбейтіп жіберем. Енді мына жерде 2 түбірі бар. Минус 1 және 2. Бұны енді жылдам түбірін табуды білесіңдер. Таңбасы плюс, минус плюс. Бізге керек екен минус аралығы, яғни минус 1-ден 2-ге дейін. Екіншісінде мына жақты қарайтын болсақ, 2x үлкен 1-ден, x үлкен 2-ден 1-ден. Мына аралықтан 2-ден 1-ді алатын болсақ, одан үлкен болса, яғни жауап не болады? 2-ден 1-ден 2-ге дейінгі аралық болады. Және соңғы 10-шы есеп, бөлшектің бөлімі 0-ге тең емес екенін білеміз. Синус қай уақытта 0-ге тең? Пикада, яғни 3x минус 2 тең емес пикаға. 3x тең емес 2 плюс пикаға, арға x тең емес 2 бөлінген 3 плюс пика бөлінген 3 болады. Осымен осылайынан 10 есепті қарап шықтық.